Түркістанда жылыту маусымына дайындау үшін 778 мың тонна көмір қажет. Оның 104 мыңы бюджеттік мекемелерге жұмсалады. Қазір өңірге оның тек 88 мың тоннасы жеткізілген. Мамандар кезекті мәжілісте өңірдің жылу маусымына дайындығын пысықтады. Онда бізде мына Арыс қаласында 7038, Түркістанда 15870, Отырарда 1518, Ордабасы 1518, Сайрамда 9798, Сарыағашта 31 мың жаңағы тонна көміріміз бар. Одан бөлек мынау Шымкентте бізде 32223 тонна көмір келген. Соның ішінде мынау бізде жақын Шымкентке жақын Ордабасы, Сайрам, Қазығұрт аудандары алуға мүмкіндік бар. Халықты қатты отынмен қамту үшін бөлінген қаражат та қомақты. Атап айтқанда, бюджеттік мекемелерге жалпы 104457 тонна көмір сатып алуға 1,3 миллиард теңге қаржы қаралды. Оның ішінде білім нысандарына 86362 тонна көмір алуға 1,1 миллиард теңге, денсаулық нысандарына 12398 тонна көмір алуға 197 миллион теңге, мәдениет нысандарына 3286 тонна көмір алуға 69 миллион теңге, спорт нысандарына 1758 тонна көмір алуға 22,4 миллион теңге бөлінеді. Елді мекендерді көгілдір отынмен қамту, білім ошақтарының қазандығын газ жүйесіне ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Соның нәтижесінде биыл тұрғындардың көмірді тұтынуы 82 мың тоннаға төмендесе, бюджеттік мекемелерде бұл көрсеткіш 36 мың тоннаға азайды. Облыс әкімі әлі аталған жүйеге көшпеген мектептерді 1 қыркүйекке дейін қара отынмен қамтамасыз етуді тапсырды. Қала, аудан әкімдері осын қамтамасыз ету керек. Газ бердік па елді мекенге, солардың барын абонемент жасау керек. Бюджет мекемелері енді түсінікті, бізде анау мектептер ғой көбісі. Маған нәтиже керек, апта сайын қараймыз ғой, сіздер динамиканы дұрыс көрсеткіш болу керек қой. Қамтамасыз етіңіздер, егер де семейім деген аудан қала әкімдері болса, оны айтыңыздар. Енді бұл жұмыс қой біздің. Айта кетейік, өңірде мемлекеттік мекемеден бөлек кәсіпорындар 4,8 мың тонна, жеке тұрғындар 386 мың, жылыжайлар 282,9 мың тонна көмір тұтынады деп жоспарланған.